Егер де біз қазақ деген ұлт болып тұруды тілесек, қарнымыз ашпас қамын ойлағанда тіліміздің де сақталу қамын қатар ойлау керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Армысыздар, ардақты көрермендер. Арнамыз арқылы тілтану бағдарламасының кезекті саны көпшілікке жол тартқалы отыр. Телесабағымыздың бүгінгі саны қоғамдық көлік тақырыбында өрбімек. Олай болса, арнадан алыстамай, бағдарлама барысына дер салып отырыңыздар. Бағдарлама түсірілімі барысында қоғамдық көлік төңірегінде қазақ тілінің қолданысы сын көтермейтіндігіне көз жеткіздік. Көпшілік ана тілімізге жат, жаттанды сөздерді көп қолданып, ол сөздерді мемлекеттік тілдегі аудармаларына көңіл аудармайды. Ендеше, осы олқылықтың орнын толтыру үшін телесабағымыздың бүгінгі санда қоғамдық көлікте қалай таза қазақша сөйлесу керектігін үйренетін боламыз. Ендеше, алғашқы кейіпкерлерімізбен танысайық. Проездной билет действительно ма? Я действительно. Назад проходим. Орын босқой. За проезд бере салыңыздар. Передайте, пожалуйста. Следующая остановка – мечеть. Заранее дайындаламыз. Жоғарыдағы кейіпкерлеріміз күнделікті өмірден алынғандықтан бұл жағдайат баршамызға таныс. Қоғамдық көліктегі қызмет ұсынушылар таза қазақша емес, шала қазақша пікір алмасуда. Ендеше алғашқы тапсырма – жағдайаты тағы бір мәрте тамашалап, жат сөздерді анықтап алайық. Проездной билет действительно ма? Я действительно. Назад проходим. Орын босқой. За проезд бере салыңыздар. Передайте, пожалуйста. Следующая остановка – мечеть. Заранее дайындаламыз. Бәрекелді. Бұл сөздердің қазақ тіліндегі аудармасы қалай болады екен? Ойланып көрейік. Мәселен, проездной билет. Осы проездной билет деген сөзін қазақшасын білеміз бе? Жол ақы билеті. Действительно деген сөзін қазақшасы қалай болады? Действительно. Действительно деген шындық қой? Жоқ, мәселен, проездной билет действительно ма дейді, действительно ма дейді? Действительно, кондукторлар сөйлеген кезде ма? Иә. Жоқ, оны білмей қоймыз. Проходите назад дейді кондукторлар. Артқа түсіп кетіңіз дейді. Деньги за проезд. Жол ақы. Передайте, мысалы, передайте за проезд дейді. Жол ақысын бер жібересіз ба деп сол. Пожалуйста. Мархабат дегенде. А следующая остановка деген сөзі қазақша сөйлейді. Келесі аялда ма? Заранее дейді, мысалы, заранее дайындаламыз дейді кондукторлар. Алдын ала. Бағдарламамыздың дәстүрлі сөз қоржынайдарынан бұл сөздердің ана тіліміздегі дұрыс аудармасымен таныс бола аласыз. Зейін қойып, жадымызға сақтап отырайық. Проездной билет, жолақы билеті, действительный, жарамды, назад, артқа, проходить, өту, деньги за проезд. Жол ақысы. Передать. Беру. Пожалуйста, өтінемін. Следующая остановка. Келесі аялдама. Заранее. Алдын ала. Назарларыңызға жоғарыдағы көріністің дұрыс нұсқасын ұсынамыз.
жаңа сөздерді үш жүзінде қолданып, сауатты сөйлесуді үйренейік. Сіздерде жолақы билеті жарамды ма? Я жарамды. Артқа қарай өтеміз. Орын бос қой. Жолақысын бере салыңыздар. Өтінем, бере саласыз ба? Келесі аялдама мешіт, алдын ала дайындаламыз. Проспект строителей есть на выход? Келесі аялдамадан шығасы ба? Жоқ. Можно пройти? Жастар, на кісіге уступите место. Рахмет айналайын. Құрметті пассажирлер, билеттеріңізді сақтап отырыңыздар. Любой момент контролер тексеруі мүмкін. Қоғамдық көліктің қызметін күнделікті пайдаланатындар үшін мына көрінісінде таныс екендігі анық. Бұл сөздердің қазақ тіліндегі аудармалары бар ма? Болса, неге қолданбасқа деген сауалдар көпшілікті толғандырғанда болар. Проспект строителей есть на выход? Келесі аялдамадан шығасы ба? Жоқ. Можно пройти? Жастар, на кісіге уступите место. Рахмет айналайын. Құрметті пассажирлер, билеттеріңізді сақтап отырыңыздар. Любой момент контролер тексеруі мүмкін. Дәстүрден таймай кезекті қала тұрғындарына береміз. Қарағандылықтар бұл сөздердің аудармаларын еске түсіріп, сұрақтарымызға жауап беріп көрсін. Проспект деген сөздің қазақшасы? Проспект. Кондукторлардың көбіне сәйкес есть на выход деп мысалы, осының қазақшасы қалай болады? Осының қазақшасы енді келесі аялдама келдіңіз деп айтады ғой. Я мысал, строители есть на выход из Москвы. Құрылыс аялдамасына тоқтады деп айту болады. Мындай бір сөз, можно пройти. Бір-бірінің жаңағы шығатындар болғанда, ертерек дайындалғанда, можно пройти деп сақылса. Можно пройти деген сөзді қазақша қалай? Өтіп кетуге бола ма? Рұқсат па немесе? Уступить место. Мысалы, уступите место деп осы қазақша қалай болады? Орын бер. Пассажир деген сөзді қазақша қалай болады? Жолаушы. В любой момент. Кез келген уақытта. Контролер деген сөздің қазақшасы қалай болады? Білмеймін, сол контролер деп айтамыз. Назарларыңызға жаңа сөздерді ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырып, еске сақтап алыңыздар. Проспект строителей, құрылысшылар даңғылы. Есть на выход? Шығатындар бар ма? Можно пройти? Өтуге болады ма? Уступить место? Орын беру? Пассажир? Жолаушы? В любой момент? Кез келген сәтте? Контролер? Бақылаушы. Тілдік қорымызға қосылған бұл сөздер қоғамдық көлікте таза қазақ тілінде сөйлесуге септігін тигізеді. Олай болса, ойымызды ана тілімізді жеткізуге не кедергі? Тамашалайық. Осылар даңғылы шығатындар бар ма? Келесі аялдамадан шығасыз ба? Жоқ. Өтуге болады ма?
Жастар, мына кисиге орын бериңдер. Рахмет айналайын. Құрметті жолаушылар, билеттеріңізді сақтап отырыңыздар. Кез келген сәтте бақылаушы тексеруі мүмкін. Кешіріңіз, автостанцияға қай автобустың баратынын айтып жібересіз бе? Автостанцияға прямо ешқандай автобус бармайды. Ол жерге тек пересадкамен ғана жете аласыз. Сонда қай жерден пересадка жасауым керек? Осы жерден 52-ге отырып, конечный аялдамаға дейін барасыз. Сосын 4-ке отырасыз. 52-ші автобустың интервалы қанша? Примерно 10-15 минут шығар, анығын білмедім. Рахмет, мазалағаным үшін кешірім сұраймын. Оқасы жоқ, көмек көрсеткеніме қуаныштымын. Кезекті жағдайды тамашалау барысында да жат сөздердің еркін қолданылып, тілімізге сіңісіп кеткендігін тағы бір мәрте байқадық. Қоғамдық көлік – көпшіліктің орны. Дегенмен, қарагөз қазақтарымыздың өз ара, өзге тілде тіл сындырып пікір алмасуы көңілімізге кірбін түсіретін ақиқат. Олай болса, олқылықтың орнын толтыру үшін алдымен жағдайды тағы бір мәрте тамашалап, жат сөздерді бөлектеп алайық. Кешіріңіз, автостанцияға қай автобустың баратынын айтып жібересіз бе? Автостанцияға прямо ешқандай автобус бармайды. Ол жерге тек пересадкамен ғана жете аласыз. Сонда қай жерден пересадка жасауым керек? Осы жерден 52-ге отырып, конечный аялдамаға дейін барасыз. Сосын 4-ке отырасыз. 52-ші автобустың интервалы қанша? Примерно 10-15 минут шығар, анығын білмедім. Рахмет, мазалағаным үшін кешірім сұраймын. Оқасы жоқ, көмек көрсеткеніме қуаныштымын. Әдеттегідей қала тұрғындарын мазалап көрелік. Бұл сұраққа біздің жерлестеріміз жауап беріп көрсін. Автостанция деген сөздің қазақшасы? Тоже автостанция деген енді өзінің мекеме несі шығар, білмеймін, оны айта алмаймыз. Прямо деген сөздің қазақшасы қалай болады? Тікелей, тура. Пересадка деген сөз қалай айтып болады? Мен келесі остановка, келесі маршрутқа міну пересадка. Сізге конечный остановка айтып, осы конечный деген сөздің қазақшасы қалай болады, білесіз бе? Соңғы аялдама. Интервал движения автобустардың аралығында интервал қалай қазақшасы? Мысалы 5-6 минут. Осыны қазақшасы интервал движения деген сөздің қазақшасы қалай болады? Жүру уақыт аралығы. Примерно деген сөздің қазақшасы? Примерно. Примерно деген сөздің ба? Примерно деген сөздің мағынасын білмейді екен. Дәстүрден таймай көрермендерге бұл сөздердің аудармасын ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырсаңыздар, артық етпес. Автостанция, автобекет, прямо, тікелей, пересадка, ауысып отыру, конечный, соңғы, интервал движения, жүріс аралығы, примерно, шамамен. Тамаша! Ендігі кезекте жоғарыда көрсетілген көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Кешіріңіз, автобекетке қай автобустың баратынын айтып жібересіз бе? Автобекетке тікелей ешқандай автобус бармайды. Ол жерге тек ауысып отырып жете аласыз. Сонда қай жерден ауысып отыруым керек? Осы жерден 52-ге отырып, соңғы аялдамаға дейін барасыз. Сосын 4-ке отырасыз. 52-ші автобустың жүріс аралығы қанша? Шамамен 10-15 минут шығар. Анығын білмедім. Рахмет, мазалағаным үшін кешірім сұраймын. Оқасы жоқ, көмек көрсеткеніме қуаныштымын. Бағдарлама соңында жаңа сөздерді тағы бір мәрте қайталап, назарларыңызға ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырып, жаттап үлгермеген сөздеріңіз болса, қағазға түртіп алыңыздар. Проездной билет, жолақы билеті, действительный, жарамды, назад, артқа, проходить, өту, деньги за проезд, жол ақысы, передать, беру, пожалуйста, өтінемін, следующая остановка, келесі аялдама, заранее, алдын ала. Проспект строителей, құрылысшылар даңғылы. Есть на выход, шығатындар бар ма? Можно пройти, өтуге болады ма? Уступить место, орын беру. Пассажир, жолаушы.
в любой момент, кез келген сәтте. Контролер, бақылаушы. Автостанция, автобекет, прямо, тікелей, пересадка, ауысып отыру, конечный, соңғы, интервал движения, жүріс аралығы, примерно, шамамен. 20-шы ғасырға дейін түркінің тілін аздырмай, қас қалпында қалған тіл – қазақтың тілі. Бұл тілде шұбарлап сөйлеп, көркемдігінен айыру орын толмас қателік болып табылады. Ендеше, ана тілімізді ардақтайық ағайын.